Заңды және заңсыз ағылған босқындар Испания билігі үшін күрмеуі ғиын күрделі мәселеге айналды. Соңғы екі жылда кәрі құрлықтағы мигрант ағыны ең көп ел Италия болса, енді оны Испания басып озды. Әсіресе елдің Марокко мен шекарасында жағдай қиын, тіпті өлім жетім жағдайда жиі тіркеліп жатыр. Мигранттар мәселесі жөнінде Барселонадан Аида Қыдырбай баяндайды. Босқындар мәселесі Испания билігінің бас ауруына айналғаны қашан. Жерорта теңіз арқылы үрмелі қайықпен жүзіп келетін. Босқындар мен мигранттардың саны жыл сайын артпаса кеміп отырған жоқ. Тіпті испан билігі шекарада бақылау мұнаралары бар. Биіктігі 6 метрлік қоршау орнатқанымен Африкадан ағылған босқындар санын бақылау мүмкін болмай тұр. Жыл сайын мыңдаған мигрант бұл елге заңсыз өтіп өткен жылы маусым айында Испан-Марокко арасындағы кеден бекетінде босқындар бүлік шығарып оқиға орнында 45 адам қайтыс болған. Осымен 10-ші рет Испанияға өтпек болған жерімнен ұсталдым. Әрі қарай талпынысымды жалғастырамын. Бізде жұмыс жоқ, сол үшін Еуропаға асығамыз. Сырттан келген келімсектер көбінесе Испанияда заңсыз жұмысқа орналасады, өйткені украиналық босқындарға қарағанда олардың құқығы анағұрлым шектелген. Испан жерінде тұруға және жұмыс жасауға заңды түрде рұқсат беретін құжатты рәсімдеу 2-5 жылға дейін уақыт алуы мүмкін. Одан бөлек медициналық сақтандыру сияқты негізгі әлеуметтік қамтуы тағы да осал. Жалпы Испаниядағы 7 миллионнан астам иммигранттың 1/3-ін Латын Америкасынан ағылған босқындар құрайды. Құрылыс саласына Омар сияқты марокалық тартылса, Латын Америкасы келгендер үй тазалаушы, бала мен қарт адамдарды күтушіге орналасады. Көптеген босқындар уақыт өте келе құжаттарын рәсімдей алса да 40%-дық салықтан бас тартып қара жұмысқа орналасуды қанағат көреді. Көптеген келімсектер бірнеше фактор бойынша жұмысқа орналаса алмайды. Құжаттары жоқ. Тіл білімі, кәсіби деңгейі және тұрмысы о бастан өте нашар. Тұрақты қызметі ақсағаннан кейін ұрлық пен ұсақ саудаға барады. Пандемия кезінде келімсектердің саны күрт төмендеген еді. Қазір қайтадан қарқын алды. Мемлекет заңды заңсыз болсын, біздің елге ағылған мигранттардың мәселесін қарастыратын түбегейлі жаңа реформаны ұсынуы тиіс. Реформадан бөлек жыл сайын ағылған босқындардың өліміне жауаптыларды анықтайтын уақыт жетті. Испания тарапы адам саудасымен айналысатын ірі заңсыз құрылымдармен күресті жалғастыратын болады. Украинадан заңды түрде ағылған босқындардың өзі жұмысқа орналаса алмай дал болып жүр. Испанияда тұруға және жұмыс істеуге рұқсат алған еңбек жасындағы 100 мыңнан астам украиналықтың 10% ғана ресми қызметке орналасқан. Бұл туралы елдегі әлеуметтік қамсыздандыру жүйесінің бас кеңсесі мәлімдейді. Ресми ақпарат бойынша Европа елдеріндегі украиндық босқындардың саны 8 миллионға жуықтады. Аида Қыдырбай, Дмитрий Рогач, Хабар 24, Испаниядан.